الخامس من أركان الإيمان أن نؤمن باليوم الآخر، وهذا يتضمن أن نؤمن بكل ما يكون بعد الموت. Эми 5-чи иманның түркіктерін 5-чисі бұл деген қиямат күнінің ақыр қиямат күнінде иман келтіру. Бұға емне кіреді дегенде өлімнен кейін бола тұрған барлық нәрсенің бары ұшуға кіреді. Хұруж ар-рух. Мысалы жанның шығуысы. Қабыл аль-малаика лаха. Жана періштелердің алып кетуісі. Ясаду биха ля-сама. Жана асманға көтеріп алуысы. Сумма уду биха. Қайра жанға алып келісі. Суал аль-малакайн ан аль-усул ас-саласа фил қабр. Жана ушул 3 мәселе 3 негіз бойынша 2 періштенің қабырда сұрау беруісі. Наим аль-қабр. Қабырдың жақсылықтары, жақсы рахаты. Азаб аль-қабр насаф ас-салама. Жана қабырдағы азап Аллах тағаланың бары біз сақтаған болсын. Аль-бағз бағд аль-маут. Өлгеннен кейін тірілу. Аль-хисаб. Жана ошондой эле эсеп кысап. Аль-жанна. Жана бейиш. Ан-нар. Тозоқ. Кул ма якун бағд аль-маут ху мин аль-иман биль-йоум аль-ахир. Жана өлімнен кейін барлық ененің бары болсын, мұның бары иман, өлімнен кейінгі жашауға иман келтіруге керек.